Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай муравейник десертімен құрамы қарапайым, тез жасалынатын, дәмді болып шығатын рецептпен сіздермен бөлісемін. Өте керемет, дәмді болып шығады, дастарханның көркін ашады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен бізге комната температурасында жібіп тұрған сары май, қант және майонез қажет болады. 2 қасық, ас қасық майонез қостым. Сосын ұнға 1 шай қасықпен разрыхлитель қостым. Ұн қосқыш. Енді майымызды осылай басып, қолмен жұмсартып, барлығын қосып, қамыр илейміз. Жұмыртқадан 2 жұмыртқа кетеді. 2 жұмыртқа қосып илейміз. Қамырымыз дайын болып қалды. Қолға енді жабыспайды. Қамырымыз жақсы болып шықты. Міне, қолға жабыспайды мүлдем. Енді осыны біраз жақсылап илейміз де морозильникке жарты сағатқа қойып қоямыз. Қамырымыз қатайып, теркадан өткізгенде әйбет өтетін болады, өткізгіштен. Өткізгіштен осылай өткізіп дайындаймыз пісіруге. Міне дайын болды. Енді осыны 200 градуста пісіріп аламыз қызарғанша. Міне пісті, дайын болды. Енді осыны ыдысқа саламыз осылай. Енді қосатын сгущенкамызды газге қойып, үстіне 50 грамм сары майымызды салып, араластырып, ысытып аламыз. Ертіп аламыз майымызды. Дайын болды. Енді осыны ыстықтай қамырымыздың үстіне құямыз. Жақсылап бәрін араластырамыз. Дайын болды. Енді мен осындай кружка, кішкентай кружкаға салып, формасын шығарамын. Осылай жасасаңыздар, формасы шығып, әдемі болады. Басқалай түрде жасасаңыздар болады. Болмаса бірден тарелкаға салып қойсаңыздар да болады. Енді қалауларыңыз біледі. Маған осылай ұнайды. Сондықтан мен осылай формасын шығарып жасаймын. Міне осылай дәмді болды. Мен кекстің қағазына салдым. Дастарханды көркін ашып, әдемі болып көрінеді. Осылай жасап, қонақтарыңызды шақырып, қуантсаңыздар болады. Немесе балаларыңызға жасап берсеңіздер болады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Баршаңызға ас болсын. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі рецепт сіздермен сникерс пирогтың рецептімен бөлісемін. Бірден дайындалады, оңай жасалынады. Дәмі өте керемет, жасап көруге кеңес беремін. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ұнға какаоны қосамыз. Какаомызды қосып, кішкене араластырып жібереміз. Содан соң 1 шай қасық разрыхлителімізді қосамыз. Тағы да қантымызды қосамыз. Осылай барлығын біріктіріп, кішкене араластырып жібереміз. Содан соң майымызды қосамыз. Майымызды қосып, крошка илейміз.
Мен описанияға бәрін қанша керектігін, граммның бәрін жазып қойдым. Сол жерден қарайсыздар составын неше кететінін. Осылай кружкаға бірінші елеп аламыз, майды нетіп кружка қылып. Енді бір жұмыртқа қосып, қамырдың басын біріктіріп елейміз. Қамырымыз дайын болды. Осылай қолға жабыспау керек. Жұмсақ әрі қолға жабыспау керек. Өстіп шығады қамырымыз. Осыны салапанға салып 20 минутқа қойып қоямыз. 20 минут менде тұрды. Енді осы қамырымызды формамызға жайып, әбден жайып, формасын іштей шығарамыз. Осылай қолдың көмегімен әбден ішін жайып тегістейміз. Енді жан-жақтарын тоже тегістеп, реттеп шығамыз. Бортиктары бәрі біркелкі болу керек. Осымен дайын болды. Енді ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Қоюланған сүтімізге, сгущенкамызға жаңғағымызды қосып араластырып аламыз. Дайын болды. Енді осыны қамырдың ішіне салып, жаймалап, реттеп аламыз. Тегістеп, әдемілеп жағып шығамыз ішіне. Тегістеп, әдемілеп жағып болған соң, пешімізде 170-180 градуста 20-25 минутқа пісіріп аламыз. Пісті, дайын болды. Енді бетіне салатын ганашымызды жасаймыз. Мен шоколадты микроволновкада ертіп алдым, май қосып, оның үстіне жаңғақты қостым. Осылай бетіне құйып шығамыз. Бар жағына жайып, бетіне жағып шығамыз. Жағып болған соң холодильникке 20 минутқа қойып қоямыз. Осымен сникерс пирогымыз дайын болды. Керемет, өте дәмді болып шықты. Жасап көруге кеңес беремін. Бірден жасалынады, әрі оңай жасалынады. Керемет болып шығады. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін осындай жұмсақ, үлпілде, керемет дәмі болып шығатын дамский торттың рецептімен бөлісемін. Әдемі, керемет болып шығады. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Барлығымыз бірге жасап көрейік. Бізге керегі су, сүт және қант, шымшым, тұз. Сосын үстіне сары май салып, осы сары майымыз ерігенше әбден араластырып тұрамыз, тоқтамай араластырамыз. Сары майымыз осымен еріді. Енді үстіне ұнымызды сеуіп, салып, барлығын қамыр қылып илейміз. Тоқтамай араластырып тұруымыз қажет. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып, қолдап қойыңыздар. Осылай тоқтамай астын жабысқанша кішкене қамырымызды осылай илеп аламыз. Енді қамырымыз кішкене суыған соң аз-аздан жұмыртқамызды қосып біріктіреміз қамырымызға. Осылай тоқтамай біріктіреміз. Мен кішкене
қасықтың көмегімен араластырдым. Енді миксермен араластыратын боламын. Жұмсақ әбет қамыр болып шығу керек. Осылай болу керек. Қамырымыз дайын болды. Енді кондитерский мешокқа салып дайындайтын боламыз. Осымен дайын болып қалды. Енді ұшын кішкене кесіп алып, осылай құйып формасын жасайтын боламыз. Пешімізге 200 градуста бірінші 15-20 минут көтерілгенше пісіреміз. Содан соң 160-170 градуста пісіріп алатын боламыз. Міне осымен біздің қамырымыз дайын болды. Енді кремімізді дайындайтын боламыз. Қаймағымыз 20% қаймақ, оның үстіне сахарный пудрамызды салып, осылай араластырып, қаймағымыздың барлығын араластырып, кремімізді дайындап алатын боламыз. Креміміз дайын болды. Енді кремге осылай қамырымызды малып, жақсылап жағып, тортымызды жинайтын боламыз. Тортымыз міне менде осындай 2 ыдысқа шықты. Енді шоколадымызды ыстық суға ертіп аламыз да бетін әсемдейтін боламыз. Шоколадым еріп дайын болды. Енді бетіне осылай әдемілеп сызып шығатын боламын. Шоколадымызды сызып болып қалдық. Әдемі болып шығып жатыр деп ойлаймын. Енді үстіне арахисті сеуіп жатырмын әдемдікке. Осылай күшті болып, әдемі болып шығады. 2 ыдысқа мен дайындадым. Қонақтарыңызға осылай әсемдеп, күштілеп берсеңіздер, керемет болып шығады. Осымен біздің дамский пальчик тортымыз дайын болды. Жұмсақ, үлпілдек, дәмі керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп қойыңыздар. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Осындай сметанковый шоколад пирогтың рецептімен бөлісемін. Өте дәмді, нәзік, керемет дәмді болып шығады. Бір жасағаннан сәтті шығады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Құрамына керегі ұн, жұмыртқа, сары май, қант ұнтағы және разрыхлитель, ұн қосқыш. Алдымен қант ұнтағын қосып електен өткізіп аламыз, сосын ұн қосқышты, разрыхлительді кішкене араластырып жібереміз де майымызды салып, майымыз бөлме температурасында болу керек, жұмсақ қосып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Енді жұмыртқамызды қосып, қамырымызды біріктіріп елейміз. Қамырымыз дайын болып қалды. Осындай қолға жабыспайтын қамыр болу керек. Жұмсақ қамыр болу қажет. Мына қолымызға жабыспайды, жұмсақ. Енді қамырымызды салафанға салып, бөлек шетке алып қоямыз да салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына мен шоколад пен май қосып ертіп дайындап қойдым. Қаймақ, какао, жұмыртқа, қант қосамыз. Алдымен қант қосып, електен какаомызды өткізіп аламыз. Содан соң кукурузный крахмал қосамыз. Крахмал қосып, електен өткізіп аламыз. Кішкене араластырып жібереміз де, жұмыртқамызды жарып, жұмыртқамызды қосамыз. Шоколадымыз жылы болу қажет, ыстық болмау керек. Суып тұру керек. Осы салмамызды кішкене араластырғанша шоколадымыз суып тұру қажет.
Енді шоколадымызды қосамыз. Кішкене араластырып, біріктіріп аламыз да шетке қойып, сосын қамырымызды формамызға жаятын боламыз. Міне бізде дайын болды. Енді қамырымызды жайып, формасын шығарамыз. Алдымен астыңғы жағын тегістеп жайып аламыз, сосын жан жағын шығарамыз. Жан жағын шығарып жатырмын. Дайын болды. Енді салмасын ішіне құйып, 160 градуста 40-45 минут пісіріп аламыз. Міне біздің шоколадный сметанигіміз пісті, дайын болды. Енді дәмін көретін боламыз. Өте жұмсақ, сондай нәзік болып шықты. Кескенде сразу көрініп тұр. Өте жұмсақ, нәзік болды. Кесіп алып, енді дәмін көретін боламыз. Міне осындай болып шықты менде. Сондай дәмді болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі рецепт сіздермен молочная девочка торттың рецептімен бөлісемін. Сливкисіз жасалынады, өте дәмді, керемет болып шығады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен бізге 2 жұмыртқа керек. 2 жұмыртқамызды жарып, кішкене миксерлеп жібереміз. Кішкене миксерлеп болған соң 82,5% сары майымызды қосып, бөлме температурасында сары май болу керек. Осыны сары майымызды қосып, бірге миксерлейміз жұмыртқамен. Әбден миксерлеп, жұмсартып, осылай біріктіріп аламыз. Біріктіріп болған соң, 1 банка сгущенкамызды қосып, кішкене лопатканың көмегімен араластырып жібереміз де, миксермен ары қарай жалғастырып, миксерлеп жібереміз. Миксерлеп болдық. Енді електен өткізген ұнымызға үстіне қопсытқыш қосамыз. Разрыхлитель қосып, ұнмен бірге араластырып аламыз. Араластырып дайындап аламыз да, үстіне қосып аз-аздан қамырымызды миксерлейміз. Бірден қоспаңыздар, бірден қоссаңыздар қою болып кетеді. Аз-аздан қосып отырып миксерлейміз. Міне қамырымыз дайын болды. Жұмсақ, өте керемет болып шықты. Дайын болды осымен біздің қамырымыз. Енді миксердің басын кішкене лопаткамен тазалап жібереміз де, ары қарай тортымызды жасаймыз. Пергамент қағазына осылай форманың диаметрі менде 20, соны өлшеп сызып, шеңберін сызып аламыз да, бірнеше пергамент қағазын дайындап аламыз.
Міне мен барлығын сызып дайындап алдым бірнешеуін. Енді осыларға шетінен 2 қасықтан салып отырып, айналдырып отырып, жұқалап жағып дайындап аламыз. Барлық несіне пергамент дайындалған қағазымызға осылай салып отырып, қамырларымыздың барлығын жайып дайындап аламыз алдын ала. Қамырымыз тез пісетін болғандықтан алдын ала дайындаймыз. 5 минутта піседі. Менде 11 қамыр шықты. Барлығын осылай пісіріп алдым. Жұп-жұмсақ, керемет болып шықты. Енді сахарный пудрамызды қосып, үстіне 20% сметанамызды қосамыз. Мен 1 шелегін қосамын. Осылай араластырып кремін жасап аламыз. Сахарный пудра 30 грамм. Енді осындай формаға, менде 20 форма диаметрі, осы формаға салып отырып, тортымызды жинаймыз. Кремімізді 2 қасықтан, ас қасықтан салып отырып, жағып арасына қамырларымызды жинаймыз. Сливкесі сметанамен де өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Мына осылай басып отырып түзейміз. Сонда түп-түзу болып шығады. Аяқтап қалдым. Енді 1 қамырым қалды. Осы мен тортымыздың барлығын кремін жағып болдық. Енді бетіне жағып болсақ, сосын сыртындағы форманың шеңберін шешіп аламыз. Енді сыртына кішкене кремді жағып жіберіп, осындай кокосовый стружкамен сыртына жағамыз. Әсемдік үшін, сыртының бәрі әппақ әдемі болып тұру үшін. Сыртына жағып болдық. Енді мен әсемдікке граната салдым бетіне. Және шоколадты осылай ертіп алып, бетіне құйып шықтым. Осындай әдемі торт болып шықты. Енді тортымыз дайын. Енді кесіп дәмін көретін боламыз. Жұп-жұмсақ, дәмді болып шығады деген үміттемін. Қазір дәмін көретін боламыз. Міне үлпілдеген керемет жұп-жұмсақ болып шықты. Енді дәмін көреміз. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Өте дәмді болып шықты. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Сметанковый пирог қаймақ бәліштің рецептімен бөлісемін. Өте керемет, жұп-жұмсақ, нәзік болып шығады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге керегі құрамына електен өткізілген ұн және қопсытқыш, жұмыртқаның сарысы, сары май, қант қажет болады. Алдымен ұнымызға қопсытқышты қосып, кішкене араластырып жібереміз ұнмен бірге. Енді құмшекерімізді қосатын боламыз. Құмшекерімізді қосып, бірге тағы да араластырып жібереміз. Енді сары майымызды қосып, жұп-жұмсақ қамыр илейміз.
Енді сары жұмыртқаның сарысын қосып, қамырды біріктіріп илейміз. Қамырымыз дайын болып қалды. Осылай бірігіп, қолға жабыспайтындай қамыр болу керек. Қамырымызды салафанға салып, шетке қойып қоямыз да, салмасын дайындаймыз. Салмасына 20% қаймақ қажет болады. Менде 500-600 грамдай қосамын. Қаймақтан соң үстіне қантымыз, құмшекерімізді қосамыз. Сосын жұмыртқамызды қосамыз. Жұмыртқаны мен осылай жеке-жеке жарып алып, үстіне салатын боламын. Өйткені жұмыртқаның ішінде бұзылғаны болуы мүмкін. Осылай 3 жұмыртқамды жарып алып қостым. Енді кішкене ақуыз жұмыртқаның қостым. Енді барлығын араластырып дайындап аламыз. Салмамыз осымен дайын болды. Енді шетке қойып қоямыз да, қамырымызды жайып формасын шығаратын боламыз. Алдымен астыңғы жағына жайып аламыз, сосын жан жағына шығаратын боламыз формасын. Яғни бортик дейді ғой, сол осылай жан жағын көтеріп шығарамыз. Осымен қамырымыз дайын болды. Енді салмасын салып құямыз да, пешімізде 150 градуста 1 сағат пісіретін боламыз. Осымен сметанковый пирогымыз дайын болды. Өте керемет, жұп-жұмсақ, нәзік болып пісті. Сіздер де пісіріп дайындап көріңіздер. Өте оңай, жеңіл жасалынады. Сондай дәмді болып шығады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен алмадан жасалынатын валиштің рецептімен бөлісемін. Құрамы өте қарапайым, өте дәмді, жеңіл жасалынады. Өте жұмсақ, керемет болып шығады. Бір жасағаннан сәтті шығады. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып, қолдап қоюларыңызды сұраймын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге құрамына керегі електен өткізілген ұн және 3-4 алма қажет болады. Сұйық май, жұмыртқамыз, қаймақ, қант қажет болады. Сосын разрыхлитель, ұн қосытқыш. Енді алмамызды екіге бөліп, ортасындағысын алып тастаймыз да, сыртын ашып дайындап аламыз. Алманың сыртын ашып болдық. Енді осылай төртбұрыштап майдалап турап алатын боламыз. Алманың ішіне барлығын осылай турап дайындап аламыз алмаларымызды. Алмамызды турап болдық, дайын болды. Енді ыдысымызға жұмыртқамызды жарамыз. 3 жұмыртқамызды жарып алған соң, қантымызды салып, миксермен араластырамыз. Қантымыз ерігенше араластыруымыз қажет болады.
осылай жақсылап миксерлейміз. Кішкене миксерлеп қантын ертіп болған соң үстіне қаймағымызды салып тағы да миксерлейтін боламыз. Қаймақ менде 20% қаймақ. Енді өздеріңіз білесіздер, ол процент маңызды емес, қаймақ салсаңыздар болғаны. Енді сұйық майымызды құямыз. Сонда қамырымыз өте жұмсақ, нәзік, жақсы көтерілетін болады. Дәмі де сондай жұмсақ болады. Қамырымыз өте күшті болып шығады. Енді ұнымызға ұн қопсытқышымызды саламыз 2 қасық. Сосын араластырып, сұйықтығымызға електен өткізіп салатын боламыз. Аз-аздан салып, араластырсаңыздар жеңіл араластырылатын болады. Осымен барлық ұнды салдық. Енді осылай барлығын жақсылап араластырып, біріктіріп аламыз да, сосын үстіне алмамызды салып, араластырып дайындаймыз. Дайын болды араластырып. Енді алмамызды саламыз. Барлығын жақсылап осылай біріктіріп, араластырып аламыз. Сосын араластырып болған соң формамыздың ішіне пергамент қағазымызды алдын ала салып дайындап аламыз да, осы салмамызды ішіне құямыз. Салмамыздың барлығын құйып болған соң кішкене формамызды айналдырып қозғаған кезде ішіндегі салмасын, ішіндегі воздух желдері шығып, бір қалыпқа келіп әйбет болады. Осылай желін шығарып аламыз. Енді бетіне әдемдікке салатын алмамызды 2-ге бөліп, ішін нелерін ашып алып тастаймыз, тұқымдарын. Сосын жіңішкелеп кесіп аламыз, екеуін жақсылап осылай мұны. Сонда бетіне әсемдікке салғанда әдемі болып түседі. Алмамыз дайын болды. Енді салмамыздың бетіне гүл тәрізді ғып айналдырып салып шығатын боламыз. Пешімізде 180 градуста 40 минут пісіріп аламыз. Салып болдық. Мына осылай әдемі болып шығады беті. Осымен біздің алма бәлішті әсемдеп болдық. Енді пеште пісіріп аламыз. Алма бәлішіміз осымен міне пісті. Әдемі болып жақсы көтерілді. Өте жұмсақ, сондай нәзік болып шықты. Өте керемет, әрі жылдам, оңай жасалынады. Құрамы да өте қарапайым. Жасап көріңіздер. Міне менде осындай биіктікте көтерілді. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қоюларыңызды сұраймын.